жамбыл облысы байзақ ауданы аумағында әскери бөлімде болған жарылысқа қатысты кінәлерді сот үкімі шықты үкімді шымкент әскери гарнизоны соты жариялады бұл іске байланысты алты адам айыпталып отыр соның екеуі тоғыз жылға сотталды ал екі адамның кінәсі дәлелденбегендіктен ақталды тағы екі адам қылмыстық жауапкершіліктен босады айта кетейік бұған дейін тергеу барысында олардың екеуіне оқ дәрі сақталған қоймада қауіпсіздік ережелерін сақтамады тағы төрт әскери қызметкерге өз жұмысына салғырт қараған үшін кінә тағылған болатын жарылыс кезінде жалпы 24 миллиард теңгеден астам шығын келген естеріңізге сала кетейік әскери бөлімнің қоймасында жарылыс 2021 жылы тамызда болған еді апат салдарынан 96 адам зардап шегіп 18 адам қайтыс болған